Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер ретінде тіркелген Амангелді Таспихов мемлекеттік тілді еркін меңгерген. Қазақстан Республикасы Кәсіподақтар Федерациясы қоғамдық бірлестігі атынан қатысып отырған ол лингвистикалық емтихан барысында «Менің елім» тақырыбында шығарма жазды. Қадыр Мырзалиннің туындыларынан үзінді оқып, «Тіл тағдыры, ел тағдыры» тақырыбында ой пікірін ортаға салды. Емтихан тапсырушы өзіне берілген уақытты тиімді пайдаланған. Еске салайық, Амангелді Таспихов бұған дейін Қазақстан Республикасы парламенті сенаты мен мәжілісінде депутат болған. Комиссияның бәрі бірауыздан пікірлері өте бір-бірін ұқсас болды. Таспихов Мырза мемлекеттік ұлттық техникалық институтты бітірген инженер болса да, жаңағы тілі өте жатық, барлық тапсырмалар бойынша мемлекеттік тілді еркін меңгерген деген біздер шешім шығардық.